қала басшысының есебінде облыс әкім алтай көлгінов шақарды көркету бағытындағы маңызды міндеттерге тоқталды экономикалық тұрғыда өндіріске жаңа технологияларды енгізу арқылы өнім көлемін еселеу инвестицияны молайту кәсіпкерлікке қолдау білдір болса әлеуметтік салада жұмысқа орналасуға жәрдемдесу жаңа кәсіпті меңгерту кезектегі тұрғындарды баспанамен қамту міндеттері тұр аталған жұмыстар жолдау аясында жүзеге асып тұрғындардың тұрмыс жақсаруына септігін облыс әкімі қала дамуындағы негізгі бағыттар мен атқарылған істерге тоқталды біріншіден жол жөндеу мен тұрғын үй құрылысы қала дамуындағы басым бағыттар болып қала бермек нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша тұрғындар қалаған баспананың басыбайлы иесі атана алады қазіргі таңда тұрғын үй жинақ банк арқылы елу мыңнан астам батыс қазақстандық үй кезегінде тұр ал нұрлы жол бағдарламасы коммуналды жерлер мәселесін шешуге көмектеседі мәселен бүгінгі таңда жылу желілерінің елу пайызы тозып біткен мы планируем завершить все магистральные теплотрассы біз алдымен барлық магистральды жылу желілерін жаңғыртудан өткіземіз сосын квартал аралық желілерге көшеміз өткен жылы естеріңізде болар он 15 -15 90-да әбіл хан көшесінде құбыр жарылды сыртта қақаған аяз минус 38 градус ондаған тұрғын үйге қауіп төнді жауапты өкілдер апат аумағына дер кезінде келіп кем кетікті түзеді міне осындай жағдайлар кейін қайталанбас үшін бұл бағыттағы жұмыстарды қатаң бақылауда ұстаймыз дәл осы екі бағдарлама аясында бұлтыр өңір экономикасына 28 миллиард тенгедей қаражат бөлінді облыс әкімі алтай көлгінов жол құрылысы тұрғын үй коммуналды шаруашылығын жаңғырту мен аулаларды абаттандыру мәселесіне көңіл бөлді мы говорим вот мы дорог біз осыншама жол жөндедік деп айтамыз алайда бұл көшеден адам күнде өтпеуі мүмкін сондықтан істерген іс көрінбейді әр тұрғын өз ауласының абаттандырылғанын қалайды облыста медицина және білім салаларында кадр тапшылығы байқалады бұл түйткілді шешу үшін өңір қазынасы есебінен арнайы гранттар бөлінуде жоба аясында студенттермен келісім шарт жасалады яғни жоғарғы оқу орнын бітірген соң ауыл аймаққа жұмысқа жіберіледі алайда білікті маман тапшылығына қарамастан облыс оқушыларының білім деңгейі жоғары дейді облыс әкімі исторически мы являемся вот база образования бұрыннан білім бойынша біздің өңір көш басында астана мен алматыдан кейін үшінші кейде төртінші тұрамыз одан төмен түсіп көрген жоқ сондықтан сіздер облыс тұрғындары біздің басты байлығымыз оқып тоққан мәдениетті жандар артқан сайын біз еуропалық қаланың талабынан табылатын боламыз еуропалық қалаға айналу үшін алдымен облыс орталығын дамыту қажет сондықтан бірінші кезекте әуежай жөнделеді жаңадан әуе бағыттары ашылып қызмет көрсету сапасы артады шаһарды шырайландыру мақсатында көгалдандыру жұмыстары қарқын алады сонымен қатар әрбір жекеменшік мемлекеттік ұйымдардағы қызмет сапасы қатаң бақыланбақ бақылан баяндама соңында алтай көлгінов қаланың әлеуметтік экономикалық даму қарқынын үдететінін жеткізді назерке тоқжан алмас сәдиетов эльдар аюпов